ТВК телеарнасы қаланың үздік стендапшыларымен бірге көңілді жобаны әзірлеуді қолға алған. Шығармашылық топ әр бейсенбі күні ұйымдастырылатын шараның толық нұсқасын арнайы бағдарламада көрсетеді. Ал Comedy Шымкент командасының кезекті кеші көрерменді күлкіге қарық қылды. Меня зовут Клайв, я казах. Я не знаю, я это не выбирал по какой-то непонятной причине. Казах, оказывается, самая распространенная нация в Казахстане. Кезекті әзілкештер сайысының жүлде қоры 500 мың теңгені құрап отыр. Ал стендапшылардың қалжындарына көрмендер баға береді. Бұл жолы байқауға 4 әзілкеш қатысты. Бірінші орында Ернар Достаев қанжығасына байлады. Айтуынша көрменнің қошеметі қатысушылардың дайындаған нөміріне тікелей әсер етеді. Я бьюсь, чтобы культура... Біз бұл жанрды дамыту үшін барымызды салып отырмыз. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, сіздерді стендап шоуына шақырамыз. Мұндағы жағымды энергетиканы өз көздеріңізбен көріп сезінуді ұсынамыз. Жоба ұйымдастырушылары әр апта сайын көрерменді жаңа әзілдермен қуантуға дайын. Айта кетейік, стендапшылар кешіне ұтымды қалжыңымен ерекшеленетін кез келген қала тұрғыны қатыса алады.